балалар? Сәлеметсіздер. Балалар, сендер осы біздің ұлттық ойындардан қандай ойындар білесіңдер балалар? Ақын тарту, Асық ату, дұрыс сосын. Жарайсыңдар балалар, біз бүгін осы ұлттық ойындардың бірі балалар, хан талапай ойын ойнайтын боламыз. Балалар, осы асықты балалар, біздің ата-бабаларымыз балалар кезінде көп мал асырағандықтан, көп қораларында көп қойлар болғандықтан, асық жүнінен осылай көптеген асықтар жинаған екен балалар. Сосын немерелері, балалары осы асықтарды ойнап өткен балалар. Бүгін біз сіздермен бірге хан талапай ойын ойнайтын боламыз. Балалар, мұнда қараңдаршы балалар, қандай не көріп тұрмыз балалар? Бұл не? Асықтар. Қандай айырмашылық көріп тұрсыңдар балалар? Біреуі үлкен асық, біреуі кішкентай асықтар. Дұрыс айтасыздар. Балалар, бұл үлкен асықты балалар хан асығы деп атаған. Хан асығы деп атаған. Иә, балалар, қараңдаршы балалар. Бұл асықты балалар, қазір мен ойын шарты бойынша балалар, қазір мен бұл асықтарды мына жерге шашатын боламын. Кім ең бірінші осы хан асығын таңдайды, ендеше хан талапай ойыны сол бастайды. Жақсы ма балалар? Иә. Ендеше балалар, қырлы қоржыннан балалар, қазір мен бұл асықтарды шашатын боламын. Алақай, басталды ойын балақай. Сұлтан бірінші таңдады, алып қалғандарын асықтарды жинап алыңдар балалар өздеріне. Жарайсыңдар балалар, қазір ендеше әрбірлеп үш-үштен асықтарды тізіп шығыңдар балалар. Ал енді балалар, ойынды кім бірінші бастайды? Сұлтан. Бір асық өздеріне алып алыңдар балалар. Алып қолыма асық ойнап лай-лай, мұнша бала таңғалып тұрсақ ойнап лай-лай. Кешке дейін асықты ойнап едік лай-лай, қызығына ойынның